Жейлуда... құнай ауылының көбірек орнығы отыратын қонысының бірі ботақан ошағы көл қойнардан осыған кеп жеткенше 20 шақты күнетті. сол 20 күн ішінде жол бойы сүле науқас қалпынан айықпаған абай енді енді ғана анықтап тәуір бола бастаған сияқты өздігімен түрегіп жүруге кіріп шығуға да жарайды енді көңілі де айығып бұрынғы балалық шаттығында, ойын ермегінде тапса керек еді бірақ қажап, биылғы жыл әсіресе соңғы күндер ішінде абай балалықтың қызу ермегінен қызығына шеттеп салқындап қапты тіпті балалығынан айырылыңқырап қалғандай әлде аурудан тұрғандығы ма немесе соңғы уақыттар көңілінен кешкен ауыр сезім терең азап сезімдер салдары әлде тіпті балалық өтіп үлкендікке қарай бой ұрғандығы аралықта белге соққандай бір дағдарысты қалған сияқты биыл абайдың жасы он үшке толған еді денесі де бір аралық кейіпте бойы өскен қол аяғы ұзарған бұрын мұрны шолақтау болушы еді биыл біраз ұзарып қалыпты бет бейнесі баладан гөрі ірілеңкіреп бала бозбалалық қалпына бейімделген бірақ әлі сол мүсінде үлкендік жоқ толық балғын емес сидиып арықтап құр созылған сияқты күн көрмей өскен реңі солғын бойшаң ғана өсімдік бейнелес бұрын қара болу еді бетінің қызылада бар еді қазір де қаладан қайтқандық және ауру қосылғандық бар ма әйтеуір бозғылданған сұйықтау қоңыр шашының арасынан бас құйқасы да қылаңданып көрінеді ол да ауырғандық пен күн көзінде болмағандық белгісі абайдың осы сияқты қалыпта ендігі мінез машығы да бір алуан боп өзін сүйлесті ол атқа мініп жүруге жарағанымен үйден көп шықпайды өзге баладан гөрі басқа бір ермек бөлек бір дос тапты онысы әсіресе әжесі одан қала берсе шешесі абай биыл ғана анық бағалады мұның әжесі бір біртүрлі шебер әңгімеші екен қызық сөйлейді әңгімесінің барлық жерін дәмді қып қызықтырып айтады әуелі абай ауыра бастағанда бір күні кешке ұйықтай алмай жатып әжесінен әңгіме айтуды сұрады сонда ойланып отырып е бұлдыр бұлдыр күн өткен бұрынғыда кім өткен деп кішкене тақпақтап бастап абай соны ұғып қапты келесі жолы әңгіме сұрағанда әжесін тізесінен ақырын қағып е былдыр былдыр күн өткен бұрынғыда кім өткен деп тағы да әңгіме тілегенін білдіруші еді әжесі әуелде көп көп ертектер айтқан еділ жайық жұпар қорығы құламерген бәрі де айтылды оның әңгімелерін түсте де кеште де тіпті кеш бойы да абай айтқыза беретін болды бертін келе тәуір болып алған соң әжесінен тағы бір әңгімелер тапты ол осы ел ішінде зеренің жасынан бергі көргені естеген жайында әңгімелер ел мен елдің шабысы таласы жайында бір талай күндер айтты осыдан 20-30 жыл бұрын найманның осы елге осы ауылға шапқанын сонда бостанбек деген өзінің асыранды баласы өлгенін және найман қолынан осы ауылға түсіп жыл жарымдай кісенде жатқан қожан берді деген ақын жайын айтты соның көп өлеңін шұбыртады басқа да қарашор шапқан сияқты шабысты жортуылды айтады тағы бір күндер мамыр еңліктей қыздардың қайғыларын да айтып берді абай қажымай жалықпай ылғи ғана ынтыға тыңдайтын кейде әжесі шаршап айтпай қойса өз шешесіне жабысатын Ол жан да көп әңгіме білуші еді және ол көбінесе өлеңді сөзді жиі айтады оқымаған шешесінің әлі күнге ұмытпай білдірмей сақтап жүрген зейініне таңғалады нелер ескі заман жырларын айтыс өсиет әзілдерін де көп айтып береді екі анасын көңілдендіріп тағы айтқызу үшін кейде өзі де қаладан әкелген кітаптарының ішінен жүсіп зұлиқа сияқты хисаларды оқып береді әндетіп мақалдап қояды шешелеріне ұғымсыз болған түрік тілінің жеке сөздерін жолшыбай қазақшалап Осы осымен қайта көңілдендіріп алып ескен кімелерді тағы айтқызады зере ел шабысын әңгіме еткенде сол істердің бәрін ел басына әлек салған олардай шулатқан кесел күнде айтатын кішкентай күнінен ерте әңгімені көп сүйетін бала осы жазда тіпті көп естіп көп біліп алған сияқты сондай шеше әңгімелеріне бар пейлім беріп жүрген күндердің бірінде бұл үйге екі бөгде қонақ келіп қонды Бір қартаң бір жас қонақ жасын абай біледі таныған жерде қуанық кетті ол бұл былтыр жайлауда келіп осы үйде үш күндей жатып қозы көрпеш баянды жырлап берген бай көкше деген жыршы қасындағы қартаң кісіні абай өзі білмегенімен шешесі әбден таниды екен қонақтармен жай сұрасып бамандасып болған соң ұлжан абайға қарай жымиып ал балам әжеңмен екеуімізді қажай беруші едің әңгіме жырдың дүкені міне жаңа келді мына кісі барлас деген ақын деді Шоқшылы ғана ақ сақалы бар келбетті келген зор дауысты ақсары кісі барлас абайға салғаннан ұнады білгенін ішіне бүгіп үндемей отырған өзгіл үлкендердей емес барлас іле сөйлеп кететін жарқылда ғашық осы үйде талай күннен жатып жүрген ауыл адамы сияқты е балам шешенің судай төгілген тыңдаушың бордай езілген дегендей сөйлеуді де тыңдауды да сүйген ел ел даы тыңдауға өзің жалықпасаң айтуға көкше жалықпас деп жас жолдасына қарап күліп қойды жайлауға келіп қоңғалы бөгде қонақтар келгіші барлас сыбан болатын жайлауға қоныстары жақындаған соң жылдағы дағдысы бойынша осы ауылдарға амандаса келген екен жолшыбай мамай ішінен бай көкше қосылыпты ол барластың ақын шәкірті жылда осылайша қасын еріп бірнеше айларды бірге өткізуші еді үй үші тегіс қош алған соң екі ақын оңай шешілді осы түнде асып ұстанға шейін барлас қобыланды батыр жырын жырлады абайдың қазақ аузынан да кітап ішінен де өмірі естіп білмеген ең бір сұлу ең бір әсерлі күшті жыры осы еді барлас жырым бітіріп қол жуғалы қамдаған уақытта абай мұны айтқан кім осы өлеңді шығарған кім екен деп бағанадан бері өзін сүйіндірген ақынның атын білмегеді. арадан келе жатқан десе дау балам мұның түбін деді қобыландының қоштасқаны тайбуылдың шабысы қазан мен қобыландының жекпе жегі абайды әсіресе еріткендей болатын жатқанда көпке кө деген қызып ұйықтай алмады ертеңіне ұлжан барлас пен бай көкшені жібермеді жүрмеңдер асықпай әлі біраз күн қонақ боп жатып кетіңдер деді бұл абайдың тілегі абай бұрын тағылым үлгі кітапта білім өнер медреседе ғана деп түсінетін оғандастан дастан шебері низами науаи физулиде мұң нәзігі шайх сағди қожа хафизде батыр жыры фердаусиде көрінетін Қазақтан нелер баян көрпеш талай ақбала боздақтар барын анық білмеуші еді ұғымды өмірі таныс болмағаннан ба немесе барлас пен байкөкшенің кезектеп айтқан жырларының кейде шырқаған кейде қалқып баяулаған кейде лектіп соқтырып ескектете желген әннен бе бебеу қаққан қоңыр майда баяу домбырадан ба қалай да болса абай бұл күнге өмірінде дәл осы барлас байкөкше баян еткен дастан жырларға барабар бар еш нәрсе естімеген сияқты болды күндіз де де барластардың қасына шықпайды екі ақын ұлжан үйін барлық осы көн ауылға қам базардай қалың жиын ұйығып жіберді бие байлап болғаннан кейін түскі жақын ауыл қымызға жиылады қыза отырып жыр тыңдайды күндіз ылғи ұзақ жырлар жырланады немесе әделіктес шешендер тілмәрлер айтқан тақпақ тартыс билік даулар айтылады ал ел айығып оңаша қылғанда барлас өз жылларына қоса өзі құрбы өз ақындар айтқан жылларды термелеп кетеді Олардың ішінен заман зарын көп мұңын шертетін сөздерді әсіресе бөліп айтады барлас біреуді мақтап біреуден сұрап жырлайтын ақын емес абай мен шешелерінің кешкі уақытта тыңдаған жырларының көбі барластың өзі сүйген құлақ күйі сияқты термелер болады мұндай кезде барлас абайға күндізгі барластан тіпті басқа боп көрінеді қызықты қызуды қыздырманы ғана айтатын күлкіші сауқшыл барлас емес кешкі кездерде ол бір үлкен өсиетші кейде шерлі қарт сияқтанады сондай сондай кездерде өзінің де ішін ашып құлағың сал жырыма, ойлана қара сырыма шат жадыман емеспін жұртқан мен, құбылтып күй тартқан мен, қайғыдан барлас құрыма деп өз жайын термелеп кетеді қайғысы не деп абай кейде шешесінен сұрайды әйтеуір үлкен қасиеті болымсызды тардайғып мақтай білетін әдет жоқ екен ел ақтаған ақын емес қой сөзін ұғып осының деп қоюшы еді ұлжан тыңдай келе абай барластан тағы бір соны сөздер естеді. ол осы заманның ұлығы мен бегін айтқан сынап мінеп айтқан сөздер бір терменің ішінде барлас аға сұлтан ұлық бар елге мәлім қылықтар өл дегенде өлмесең жүр жүрмесең мәні ғұрым құрықтар кісен салып құлыптар деп бір абай әкесінің үйде жоғын еске алып келмей ақ қоя тұрса екен қыдыра түссе екен деуші шынында да барластар келгелі құнанбай бұл үйіне кеп емес ол бір топ үлкендермен ел аралап жолаушылап кеткен ұлжанның барласты жібермегені де сол ақын мен әнші құнанбай жоқта болмаса мұның ауылына онша үйір боп бой жазып жата алмайтын барлас ұлық пен бек дегенде кімді айтады онысын ашпайды бірақ абай оның мұндай жырларын ылғи өзін шығады. мысалдың көбін жақыннан іздейді бірақ бұл балада сырын ойын ешкім ашпайды ыстаршын дейтін әкім бар пайдасын көрер жақындар қалың елі тек жемі борандығын күн ашқасқырдай тақымдар Бұл ұстаршын майбасар деп ойлайды абай жарлы зарлы демейді кеңінен ашып көмейді түгіменен түйесін жұтам десе қай сорлы қалтқы болып бөгейді соны көріп ақынның аса түсі бағы да ажымы да көбейді деп ақ ұрғандай боп кеткенде абай барластың қайғысында танығандай болады ел шай қалды дейді бұрын абайдың естімеген зар шері сияқты беті түсі айқын болмаса да әр заманда әр жерде күңіреніп қайғы шеруін тартып жатқан кәрәжесі сияқты көп жасаған көп қайғыны көрген үлкен бір шерлі бар ол ғым, дәлін бәрін абай біл алмайды осы жолы абай әрі өзі асылып әрі шешесі арқылы салмақ салып барлас барласпен байкөкшені дәл бір айдай жібермеді бұл уақыттарда жас бала барлас бай мен бір біржолата дос жақын болып алды бертін келе түнде барластың қойнына кіріп те жатады күндіз барынша күтеді мұның ұғымтал зеректігіне қатты ыразы болып шын сүйсінген барлас бір оңашада жайғана ғана тақпақтап шырағым ер жетерсің ер жетсең сірә нетерсің алысқа шырқап кетерсің шындасаң шыңға жетерсің деп кеп абайға домбыраны ұсынды міне балам осы менің батам болсын тіпті шынымен мейірім түсіп айтқызып отыр деді абай ыңғайсызданып қысылды да үндемеді бұл барластар ертең жүреді деген түнде асалдында болған сөз ертеңінде ақындар аттарын ерттеп жүруге тақағанда абай шешесін тұсқа шығарып алып апа екеуіне де жақсы ғып тұрып сый беріп аттандыршы деді ұлжан үндеген жоқ қонақтар қымыз ішіп болып енді қоштасарға келгенде ұлжан барласқа қарап бір сөз айтатындай пішін білдірді қонақтар іркіліп қалған еді мынау балам оқудан қайтқалы сүлен ауқас боп Арыл алмай қойып еді сендер келгелі жақсы сөздеріңмен ем дей болдыңдар қадамы құтты қонақ болдыңдар деді абай шынында да дәл осы кезде өзін өзі бір сырқаттан құлан таза боп арылғандай нық бір қайрат жиып алғандай сезді шешесі үндемесе де ашып айтпаса да білгіш танығыш сыншы сияқты көрінді ол бүгілсе де сөзін бітірген жоқ тағы да келе жүріңдер анау кәрі әжесімен бізді де көп сейілттіңдер жолдарың болсын келген сапарларыңа тыста біразырақ ырым байлаттым ала кетіңдер Риза қош аттаныңдар деді абай тысқа шығып барластарды аттандырып жатып енді көрді осы үйдің екі жылқышысы беркімбай мен жарқын барласқа бір семіз көк атты байкөкшеге арнап бір тор құнанды ұстап тұр екен екі ақын екеуін жетек алып тағы да қош қош айтып жүріп кетті абай шешесіне риза боп қуанып кеп бұрынғы бір кішкентай күніндегі еркелігіне басты ұлжанның мол денесін қапсыра құшақтап қатты қысып бетінен мұрнынан көзінен қайта қайта сүйді хат қабатта биыл құнанбайдың өз ауылдары да жақын ағайындары да күземді елден ерекше ерті алды және бұрын күзеуден бір қар жаудырмай көшпеуші еді қазір де қарашаның ортасына жетер жетпесте қыстауға қарай тартты маңындағы жігітек көтібақ топай торғай сияқты сыбайлас отырған аталас елдерге көшіғын туралы жөн жосығын айтпады сүйіндік осыған қайран боп бөжейдікіне түстіне келіп отырып туысқаныңның бұл сырын ұқтың ба бұл неғып дедік деп кетті а деп еді үйде бөжей сүйіндіктен басқа түсіп бар кесек мұрынды шоқша сақал зор дауысты түсіп жігітектің бөжейден соңғы бастадамының білі болатын ол ол бүйтпеуші еді бұл нағып жүр әлде күзеуінің оты тозды мекен дегенде бөжей бұған барлай қарады да етті Хе, тәйір көзектің үшебі бітуші ме еді тұр деп сүйіндік бөжейде бір сыр барау деп соған бұрылды да бәсе тіпті мал тойыны да төтенше құлқын сәріден қыстыуға барып қысты күні несін жейді мұның күземді ер талғаны да осы көші есебі болды деп дағдарып қап бөжейге қарап әлде сен білдің бе айтсаң е менімен ақылдасты деппең ақылдаспаса да соның көмгін көмбесін сен табасың Көпті қылмай мүлдем айтсаңшы құнанбай көктемде ерте көшсе уақтың жерін шаба торитын Жайлыға ерте көшсе керейдің қонысын көздейтін бірақ қысқа қарсы оның аты жетпес алыс әлде тінейдің сарғысындай өзіңі түсіп жүрмесе деп бөжей бір қауіптің шетін шығарды да тоқтап қалды сүйіндік бөжей сөзінен тіксініп қабеді, еді бірақ ешбір жердің қисыны жоқ Жанымау, ау айрандай аптап күбідей күптеп болды ғой таяқты қуды әнеттен алатынын алды көкшені де сырып салды енді кім қалды күзектегі тақыр тұмадан сонау жайлаудағы байқошқарға шейін отыз көш жерде ылғи соның көктемі күзеі қыстауы мен жайлауы қоныс қоныстың арасында тіпті түйенің қолтығы түрлеп көшетін жырағы жоқ қой деді ырғызбаймен салысса жігітекте де қоныс аз өріс тар ел ортасының өзгі сөзі төбе болғанда түсіп үшін осы жай өзі бір төбе болатын сүйіндік айтқан құнанбайдың қоныстарын ақты. алды тіпті жер сайын бір қоныс қой деді сүйіндік бұл жөнде жігітекпен әсіресе мұңдас Жаға қоныс болғанда қандай тұнып тұрған көкбастау торғындай тұма қасқа бұлақ көейім көл жайлауға барса ғой өзге бір ру ел бір бұлаққа отырса мұның әрі ауылы ұзын аққан әлденеше өзеннен өсет. осының бәрін аз жылдың ішінде басып отыр енді тағы қайсы баға. бәсе қайсы баға десеңізші бөжей мұны екеуін дау мен отыр еді енді ұза болғандай бұрыла берді де е сыбаға үлестіруші сен екеуің болсаң айтарсың деп қолын сілікті бұл сөзді тыңдағысы келмеді айта берсең арман көп осы сараурудан аурудан не таптың деп біраз қабағын шытып түсіпке түйіліп отырып Дәрмен сізде арман көп бірақ арман асық болып беді. айла таппас болғанда айттың не айтпадың не деді түсіп енді түйсініп отыр арман дегені бөжейдің өз үшін жеп болған Шей бойында осы түсіп пен бөжейдің атақты атасы кеңгірбайдың бейіті бар соның тұсындағы мол қорық болады. Құнан бай барақ болатын құнанбай қыстау етем деп соны да алды бөжей сонда қатты қорланған өлісіп те көрмек боп еді бірақ құнанбай дәл осы түсіпті шақырып ап ебін тапты түсіп бөжейге кеп басып айтып қолын бүгіп қалды бөжейдің құнанбайға қарсы жалғыз ашық серпіні сол еді соңғы жылдарда іште жүрген наразылығының көп себебі сол болатын сонда дүн демейді. кейін түсіпке талай рет зығыры қайнап шынды айтысқанда мен сөз біткен істен басқа айла жоқ ер болсаң іске шыда ол болмаса дағдың абас, ұсына бер дей беретін мұны сүйіндікке де сездіретін және жігітек ішіндегі бір таянышы байдалыға да айта жүруші Әр қайсысына осындай оңашада көз көзде ғана сездіретін күзеуден жеті көшіп отырып қызылшоқы қыдырға көл көлқойнарға жеткен құнанбай ауылдары енді осы қыстау қыстауына тарамақ болатын бірақ кеше таңертең құнанбай бұйрық етіп қабар алмай көшпесін тарамасын депті өзі қасына майбасар ертіп шыңғысқа кетіпті жер алыс болмаса да құнанбай күн ат үстінде жүріп кешке ғана қайтты келіп түскені үлкен бәйбішесі көнің ауыл еді мұнда бүгін сыбаға келген әйел қонақтар көп екен ішінде құнанбайдың тоқал шешелері таңшолпан бар ақбердінің шешесі бар және кәр жеңгесі бопайда келіпті күңкеге бірі келін бірі абысын есепті Ырсайдың шешесі жұманның шешесі жортардың шешесі сияқтылар да бар екен Өзгі жұрттан бөлініп көшкен бұл бір топ ауылдар шетінен ырғызбай ұруы. ұзын саны жерма шақты ауыл көпшілігі ырғызбайдың тоқалдары мен өскенбайдың тоқалдарынан тараған туысқандары болады. осы абысын жеңге келін атаулының бір машығы жылына екі мезгіл құнанбай үйлеріне сыбаға келуші еді бір сыбаға көктемде қыстай қыдырып араласа жазғы тұры ең алғаш сыбайлас қонғанда зере отырған үлкен үйден бастап осы күнкенің үйіне де бір бір келеді қыстан сақтап шыққан сүрлеріне әкеледі екінші рет қазіргідей қыстау ұстауға айырыла көшерде келеді. құнанбай кеп түскенше жабырлап сөйлеп күлісіп әзілдесіп жатқан әйелдер құнанбайға майбасар кеп есік ашқанда жым жырт бола қалды еркектер төрге көп отырған соң тек таңшолпан ғана мына шешелерің жеңгелерің кеп енді тарағалы отыр қарағым кәрі орны бір басқа оныкі өз бетімен барып жатыр деп зерені десін алды барлық үлкен кіші зерені кәрі дегендіктен таңшолпанда соңғы жылдары өз күндесін осылайша атайтын боп құнанбай үндеген жоқ таңшолпан өр шешенің бірі еді келіншек кезінде жылқыға жау тигенде жайлық атқа мініп қолынан найзала шапқан ерлігін жұрттың бәрі білетін өзінде үйелмен сүйелмен төрт ұл бар ондай кө бұл бар тоқал өзінен өзі өр боп кететін әдеті таңшолпан құнанбайдың үнсіз отырғанын жақтырмай бір ырғалып қойды да сыбағаны күн күнкөге әкеп отырғанымыз жоқ баламда болсам бас болдың саған әкелгізіп отырмын ертең қыстау ұстауға кетеміз де қыс бойы інге кіргендей жатып қатынның күні сол да жыл айланғанша амандық тілеуім балама берген батам содан басқа бізде не болушы еді деді құнанбай шешесіне қарап үндемей басын изеді тағы біраз тұрып айрыла көшем деймісің ал тегі айрыла көшпесек қайтесің тағы бір сыбаға жеп жүрмелік деп көліп қойды құнанбай күлгінгі үй ішіндегі қонақ әйелдердің бәрі күлді Ұзым бойлы қарасыр ашық жүзді күнкі ерінің жылы шырайын пайдаланып мен бүгін теңдерді шешкізіп ертең үйлерді тіккізбек едім осы тағы бір көшеғон бар ма мынау елді де өзіңді де екі ұдай еттіңіздер ғой деп майбасарға қарады екі сыбаға жейді екенсің екі ұдай деген сол болам екен деп майбасар қайнысы күліп қойды жөн айтпады теңді шештірме үйге де болма ертең тағы көшесің деді құнанбай е қарағым ол қай көш деп таң шолпан таңданып үңіле қарап еді бәрің де бірге көшесің ертең ерте шыңғысқа көшеміз қоныс қарап келдік ауылдарыңа соны айта барыңдар буынып түйіне беріңдер деді айтқанындай ертеңіне күн көнің үйе алдымен түндігін сыпырды ырғызбайдың жиырма тағыда тағы дүрк көшті беттегені шыңғыстың жуан ортасы көштер үздік создық болмай топтанып иеріліп алып қалың нөпір болып қозғалды әншейінде көш түген қаз тырнадай тізбек тізбек болушы еді қазір де алға жөнелгенде ел тобына лашын түйілген шүрегі үйректей үйліғып қарбаласып ұйқы тұйқы боп кетті құнанбай таң атар атпастан асығыс бұйрық беріп малтықбай тез көшсін қатар ғозғалсын, қауырыт жөнелсін деп қысқа қысқа әмірді ауыл бассайын кісі шаптырып айтқызып жатқан дағдыдан тыс көштің дағдыдан тыс көрінісі де осыдан еді Қызыл шоқыдан шыңғысқа қарай тартатын көш соқпақтың сол жағында жағада бір жалғыз төбе бар еді құнанбай өз қасына майбасар қамысбайды ертіп және өзінің күңкеден туған үлкен баласы құдайбердіні алып осы төбенің басына барлық көштен барлық аттылардан бұрын кеп шықты астында балан құйрық тораты бар дом боп жарап алған есікпен түрдей төрдей ұзын торат ат көлденең тұр қос құлағын қамыстай шәншілтіп арттағы нөкерге бассаңдаршы дегендей қарайды құнанбай көш көштің алдынан кескестеп бірдеме айтатындай боп тұр